Бейжің Олимпиадасының жүлдегері Фидекариба жүйесі бойынша алтын белдік иегері Қанат Ислам кәсіпқой рейтингтегі өзінің 19-ші жекпе-жегін өткізді. Колумбиядағы шаршалаңда оған жергілікті спортшы Арланды де Хесус-Эстрада қарсы тұрған еді. Бірақ Қанат оны бірінші раундта қымұртта ұшырды. Екінші раундта тағы да шөке түскен колумбиялық боксшы ойланып барып жарысты жалғастыруға бел байлаған. Көп замай тағы құлады. Төртінші раундта Қанат Арландыны сол қолымен ұрып сұлатты. 16-ші нокаутын тіркеген Қанат енді жібі түзу қарсылас іздейтін болар.